Аймар Құс жауапкершілік шектеулі серіктестігі мемлекет екінші деңгейдегі банк пен бизнес арасындағы тиімді ынтымақтастықтың тамаша үлгісі болып табылады. Аймар Құс жауапкершілік шектеулі серіктестігі құс фабрикасының жобалық қуаттылығы бірінші кезеңде жылына 72 миллион ас жұмыртқасын құрайды. Келешекте жылына 220 миллион жұмыртқаға дейін ұлғайту жоспарлануда. Аймар Құс жақын арада өңірдегі азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге және жұмыс орындарын ашуға айтарлықтай үлес қосатын болады. Жобаның жалпы құны 4,18 миллиард теңгені құрайды. Бірінші этапта 4,8 миллиард қаржыландырылған бұл жерде даму қоры арқылы, төмендетілген пайыз арқылы. Оборудование толыққанды европалық жерден әкелінген, Бигдашмин деген дүниежүзілік әлем бойынша лидер болып саналады. Сол Бигдашмин деген немістің компаниясынан алынған. Ерекшелігі бұл жерде жағы климат контроль үш бағытта жұмыс істейді. Қыстық және жаздық уақытқа бейімделген. Ішінде жемді өзі таратады, жаңа система паениесі бар, система кормлениесі бар, соның ішінде қарастырылған. Бір клеткада 9-11 дана тауық туралады, бірде 8, болмаса 2 жылға дейін бағалады осы жерде. Күнделікті өнім беріп осы жерде 72 миллион данаға жеткіземіз. Жоба мемлекеттің өңір басшысының даму қоры мен Нұрбанк акционерлік қоғамының белсенді қолдауының арқасында жүзеге асуда. Кәсіпорынға 3,5 миллиард теңге көлемінде кредит желісін ашып, оның 3 миллиард теңгесін құс фабрикасының құрылысын жүргізуін, жабдық сатып алуын және 500 миллион теңгесін айналымды қаражатты толықтыруда қаржыландырып, өз үлесін қосқан Нұрбанк акционерлік қоғамын атап өткен орынды. Нұрбанк даму қоры мен ынтымақтастық аясында клиенттерге субсидияланған мөлшерлеме бойынша қаржыландыру алу мүмкіндігін ұсынып, бизнесті қолдаудың мемлекеттік бағдарламаларына белсенді түрде қатысуда. Нұрбанк әрқашан кәсіпкерлермен ұзақ мерзімді серіктестік орнатудың басым бағыты ретінде оңтүстік өңірді қарастырған. Шымкент қаласындағы филиал қаржыландырған шағын және орта бизнестің негізгі бағыттары әлеуметтік қызмет көрсету, өнеркәсіп саласы, көлік және логистика, медицина саласы, сауда және әрине ауыл шаруашылығы. 2022-2023 жылдар аралығында Нұрбанк акционерлік қоғамының Шымкент қаласындағы филиалы бизнесті кредиттеуге 8,9 миллиард теңгеден астам қаржы бөлгенін ерекше атап өткім келеді. Қала әкімі Ғабит Сыздықбеков жаңа кәсіпорынның жұмысымен танысып шығып, мемлекет бүгінгі таңда агроөнеркәсіп кешенін дамытуға үлкен мән бере отырып, барынша қолдау көрсетіп келеді деді. Басшылықтың жоспары бойынша Аймар Құс өнімдері Қазақстаннан басқа сыртқы нарыққа шығарылады. Өзбекстан мен Тәжікстанның нарығын игеру мүмкіндіктері пысықталуда. Сондай-ақ Аймар Құс жауапкершілік шектеулі серіктестігі құрама жем шығаратын зауытпен енді ет өндіретін құс фабрикасын құруды жоспарлап отыр. Заманауи құс фабрикасының құрылысы аясында тиісті инфрақұрылымдық жобалар да жүзеге асырылды. Атап айтқанда, Зертаса ауылдық округінен өндіріс орнына дейінгі 2 шақырымдық жол қалпына келтірілді. Ұзындығы 2 шақырым болатын газ құбыры тартылды. Ұзындығы 4 шақырымға электр желісі тартылды. Осы жұмыстардың барлығын Аймар Құс жауапкершілік шектеулі серіктестігі өз күшімен іске асырды.